дәл қазір ең қиын шаруаны бітірдіңіз. Өйткені сіз ерте тұрып, күніңізді ерте бастамақшысыз. Таңмен таласа тұрып, біздің арнаны қосып, бізді көріп отырған барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Таңның нұрлы таңы жанға шаттықты оятып, жүрекке бақыт пен тамаша көңіл күй сыйласын. Бүгін армандарыңыздың қанатын кеңге жайып, тілектер орындалатын күн болсын. Бақытты сәттер, бақытты минуттар мен секундтар дәл бүгін мені күтуде деп, күніңізді нық сенімен бастаңыздар. Бақыт көктемгі бұлт сияқты. Ол көрген түстей, ұшқан құстай өте шығады деген екен Ахмет Ял Ягынеки. Бақытты бір үлкен күш деп екен деп, оны өмір бойы күтудің қажеті жоқ, құрметті көрермендер. Мен қашан бақытты болар екенмін деп өз-өздеріне сұрақ қоятын жандар бар шығар, иә? Мүмкін бақыт сенің есігіңді дәл қазір қағып тұрған болар. Бақыт сенімен бірге кофе ішіп отырған болар, немесе бақыт сенің қасыңда ұйықтап жатқан болар. Сенің бақытың дәл қазір саған қайырлы таң тілеп, ісіміз жазып отырған болар. Немесе кішкентай бүлдіршін сені іздеп, артыңнан жылап ас үйге келіп тұрған болар. Бұдан артық сізге қандай бақыт керек? Әр минуттың берген қуанышын бақыт деп санаңыз. Өйткені сол келген сәт, сол минутпен бірге келмеске кетеді. Енді дәл қазір әсем ән тыңдайық, содан кейін керемет көңіл күйде бағдарламамызды жалғастырамыз. Жүректі тебіренген, өзіңе жетелеткен.
Әсем әнді тыңдадық, көңіл күйімізді көтердік. Енді бағдарламамызды әрмен қарай жалғастыруға біз дайынбыз. Барлықтарыңыз білесіздер, біздің бағдарламамыздың бас демеушісі K7 Group компаниясы. Құрметті көрермендер, егер де тұрақты және тиімді коммерциялық орын іздеп жүрсеңіз, сіздерге Әлия тұрғын үй кешеніндегі коммерциялық орынды ұсынамыз. 1 шаршы метрі не бәрі 100 мың теңге. Және де сіздерге әскери баспана бағдарламасының басталғанын хабарлаймыз. Әскери баспана бағдарламасы аясында несе алу шарттарын өте оңай. Айта өтейік. Ең бірінші, бастапқы жарнам 15%-дан басталады. Сыйақы мөлшерлемесі 8%, ал несиелендіру мерзімі 25 жылға дейін. Несиенің ең жоғарғы соммасы 50 миллион теңгеге дейін. Егер де дәл қазір бізді көріп отырған көрермендеріміздің арасында үй алуды жоспарлап жүрсе, үй іздеп жүрсеңіздер, Әлия тұрғын үй кешеніне барып, қарап, немесе олардың кеңселеріне барып, толыққанды ақпарат алуларыңызға болады. Ал бүгін күн сейсенбі, 11 қазан. Бүгін 11 қазанда қандай атаулы мерекелер, қандай атаулы оқиғалар орын алды екен, бір шолу жасайық. Бүгін ең бірінші халықаралық қыздар күнін аталып өтедім. Бұл күнді мерекелеудің басты мақсаты әлемдегі қыздардың әлеуметтік проблемаларына және теңсіздікке назар аударту. Оның ішіне білім алуға, толыққанды тамақтануға мүмкіндіктер, денсаулық сақтау, әлеуметтік құқықтар, кемсітушілік, зорлық-зомбылықтан және бала күннен мәжбүрлі некеге тұрудан қорғау кіреді. Сонымен қатар бүгін 11 қазанда халықаралық ботқа күні тойланады екен. Міне, ботқа мерекесі алғаш рет Ұлыбританияда тойлана бастаған деген сыбыс бар. Себебі ағылшындардың сұлу жарнасына деген сүйіспеншілігі ерекше. Бұл дәстүр біртіндеп бүкіл дүние жүзіне таралды, және де жыл сайын 11 қазанда түрлі елдердің дәмханалары мен мейрамханаларында дәнді дақылдардан дәмді тағам пісіріледі. Осы күні ботқа пісіруден турнирлер мен чемпионаттар ұйымдастырылады. Сондай-ақ онда тәжірибелі аспаздар жарысқа түседі. Ирландия, Шотландия, Эстония, Франция және де ақшта бидай өнімдеріне арналған тақырыптық викториналар өткізіледі. Онда ән, өлең және мақал мәтелді қаншалықты жақсы білетініңіз не белгілі болады екен. Міне, 11 қазанда осындай мерекелер аталып өтеді. Енді бүгін ботқа күні деп жатырмыз. Дәл қазір таңғастарын ішіп отырған барша біздің көрермендерімізге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Міндетті түрде таңғастарыңызды ішпей үйден шықпаңыздар. Енді әдемі дастархандағы дәмді таңғас сіздің көңіл күйіңізді көтеретін сөзсіз. Ал Нұрдәулет сауда үйіндегі Love Home бутигіне бару арқылы ас үйіңіздің тіпті қонақ бөлмеңіздің дизайнын жаңарта аласыз. Сіздің қиялыңызға көмектесу үшін жайлы интерьерге арналған заттардың үлкен таңдауы бар. Love Home Official Instagram-ына кіріп, оған көз жеткізе аласыз. Тіпті міне біздің студиядағы әдемі осындай ыдыс аяқты біз Нұрдәулет сауда үйіндегі Love Home дүкенінен алған болатынбыз. Егер де сіздер де осындай керемет ыдыстардан шай ішіп, өзіңіздің отбасыңыздағы мүшелерін, қонақтарды қуантқыңыз келсе, Love Home-ға келіңіздер. Ал дәл қазір бізде жарнамадан кейін студиямызға келетін меймандарымыз бар. Меймандарымызбен бірге алда өтетін сайлау туралы айтатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңатан бағдарламасын студиямызға келген қонақтармен жалғастырайық. Таныс болыңыздар. Облыстық жастар ресурстық орталығы жастар бастамаларын қолдау және ұйымдастыру бөлімінің басшысы Азат Оразалин және де Қазақстан студенттер альянсының төрағасы Темірлан Алдажаров бүгін бізде қонақта. Сәлеметсіздер ме, студияға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Күн жалпы қалай басталды?
Жақсы, жаман емес, рахмет. Енді білуімізше, сіздер жақында Астана қаласына барып, осы сайлау процесіне қатысты оқыту курсынан өтіп келдіңіздер. Жалпы не үйрендіңіздер, не меңгердіңіздер? Ең бірінші осы сұраққа толыққанда жауап берсеңіздер. Мен бастай берейін мұнда. Жалпы бізде 21-23 қыркүйек күндері аралығында Астана қаласында орталық сайлау комиссиясы және де Қазақстан Республикасы мемлекеттік басқару академиясының ұйымдастыруымен Қазақстан Республикасындағы сайлау теория және практика атты семинар-тренинг өтті, 3 күндік. Сол семинарда жалпы өңіріміздің облыстық қалалардан 2 адамнан өкілі ретінде барып, толығымен сайлау туралы білім алып қайттық. Соның ішінде мен өзім және де Темірлан екеуміз Ақтөбе облысынан іріктеліп, негізінде енді жастармен жұмыс жасайтын маман болғандықтан, Темірлан өзі белсенді жас болғандықтан өзіміз 2 адам болып бардық. Сол жерде бізде толыққанды сайлау басталғаннан бастап, соңғы күніне дейін барлық процестерді түсіндіріп берді. Сайлау науқаны қалай жүргізіледі, сайлау дегеніміз не, президенттікке үміткер ретінде тіркелу үшін қандай талаптарға сәйкес болу керек деген сияқты нәрселердің барлығы оқытылды. Жалпы енді 3 күн ішінде шыны керек біраз нәрсе білдік. Оған дейін сайлауға қатысқанмен, бірақ сайлау қалай жүзеге асырылады, қалай болады, сайлау біткен кезде не болады деген сияқты нәрселердің бәрін білмегендіктен өзімізге қызық болды. Толыққанды білім алып шықтық. Қажет нәрселерінен қазір барлығын біліп, өзіміз курстың соңында тренер деген сертификат алып, Ақтөбеге келіп, жастарға алған білімімізді жалпы үйретіп, көрсетіп жүрміз. Жалпы осы оқыту 3 күн болды дедіңіз, иә? Жалпы қандай форматта өтті? Дәрістерді кім оқыды? Жалпы бізде енді семинар-тренингтің бір деңгейін көрсететін болсақ, ол жерде бізге орталық сайлау комиссиясының 4 мүшесі дәріс берді. Яғни төрағадан бастап, төрағаның орынбасары, содан кейін сайлау комиссиясының мүшелері, академияның тренерлері бізге сайлау бойынша барлық ақпараттарын берді. 3 күн бойы бізді сайлау науқаны қалай жүргізіледі, сайлау кезінде мысалы әртүрлі теріс жалған ақпараттар болады, соларды қалай анықтап, қалай күресуге болады сияқты нәрселердің барлығын бізге үйретіп шықты. Бізде бірінші күні конференциялды болды оқыту, сол жерде бізге төраға орынбасары Константин Викторович Петров келді, дәріс оқыды. Екінші күні бізде орталық сайлау комиссиясында болды, сол жерде бізде Абдиров Нұрлан Мәжитұлы орталық сайлау комиссиясының төрағасын дәріс берді. Сол жерде бізде Қазақстандағы жаңа клуб ашылды, яғни жас сайлаушылар клубы ашылып, бізде сол дәріс өткен адамдардың барлығы сол жерге кіріп, ертең болашақта енді 20 қарашада бізде үлкен саяси науқан келе жатыр, барлығымыз білетіндей Қазақстан Республикасының президент сайлау күні сол жерде. Соған дейін біздер енді сайлаудың әділ өтуіне, жастардың қатысуына, жалпы тұрғындардың қатысуына ақпараттандыру мақсатында жұмыс жасайтын боламыз. Ал жалпы енді форматтың өзіне келетін болса, ол жерде бізде еркін форматта болды. Лекциялар болды, семинар тренингтер болды, таныстық сияқты ойындар, жаттығулар болды. Жалпы барлығы енді ашық түрде болды, ешқандай белгілі бір қалайтын болады, бір шектеу ішіне болған жоқ. Өзіміз жастар, барлық келген адамдар сұрақтарын, ойларын ашық айтып бөлісіп болды. Жалпы енді сіздерде оқудан кейін сайлау туралы қандай нақты түсінік пайда болды? Жалпы сайлау туралы енді сөзін шыны керек, осы Астана қаласында өткен 3 күндік семинарға барған бармас бұрын жалпы сайлау туралы түсінік өте аз болды. Яғни мынандай стереотип болған, менің даусым ештеңені шешпейді, яғни бұл алдын ала шешілген нәрсе деген сияқты. Бірақ осы сайлауға барып келгеннен кейін ойым мүлдем 360 градусқа өзгерді. Шыны керек, яғни сайлау процесінің жұмысы қалай өтеді, яғни қандай процестерден тұрады, қалай жасалады деген сияқты, қалай дұрыс дауыс беру керек, қалай өтеді оның барлығы, осының барлығын үйреніп оқыдық. Жалпы күрделі жұмыс екендігін өз көзімізбен көрдік. Жалпы біраз нәрсе үйрендік. Жалпы қазірден бастап осы Ақтөбе қаласына келгеннен кейін облысына түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазір Жұбанов университетінің факультеттерінен бастап осы сайлауға байланысты түсіндірме жұмыстарын бастап кеттік жүргізіп. Жалпы бұл түсіндірме жұмыстарының басты мақсаты жастардың қызығушылығын арттыру, яғни жастарды дауыс беруге шақыру. Себебі елімізде статистика бойынша 48% ғана жас дауыс береді екен. Бұл дегеніміз өте аз, ал 12% мүлдем сайлау туралы білмейді, яғни ақпарат жоқ деген сөз. Осы мақсатта, яғни жастардың жауапкершілігін ояту, жастарды осыған қызықтыру мақсатында
түсіндірме жұмыстарын бастаған болатынбыз. Енді өзіңіз айтып қалдыңыз, дәл қазір түсіндірме жұмыстарын жоғарғы оқу орындарының студенттерімен жүргіздік деп. Алдағы уақытта колледж, мектеп оқушыларын қамту жоспарда бар ма? Әрине, я колледждерді колледждерге міндетті түрде барамыз. Яғни енді ертең аудандық сайлау комиссияларының төрағаларына оқыту басталмас бұрын біз осы жоғары оқу орны колледж сияқты шағын оқу орындарына барып түсіндірме жұмыстарын міндетті түрде жүргіземіз. Жалпы енді осы оқуға дейін Темірлан өзің айтып қалдың, менің дауысым ештеңе шешпейді деген өзімде бір түсінік болды деп. Жалпы енді жұмыстар жүргізіп жатсыздар, түсіндірме жұмыстарын, жастармен. Оларда қандай түсінік қалыптасқан, жалпы қандай сұрақтар жиі қойылады? Жалпы былай ғой, енді егер адам белгілі бір нәрсені білмейтін болса, менің ойымша оған соған деген қызығушылығы болмайды. Өткені бізде осы нәрсені көрдік, біз Астанаға бармас бұрын, енді Темірлан айтқандай, белгілі бір түсінік болмады, жаңағындай әртүрлі стереотиптер болды, бірақ біз сол жерге барып, менің ойымша енді ол оқыту курсының негізгі міндеті, ол тек қана білім бермей, біздерді қызықтыру болды. Өткені шынымен де біз қызықтық, сайлау деген үлкен сондай саяси процесс, күрделі процесс екенін көрдік. Әртүрлі ұйымдар, әртүрлі мемлекеттік органдар оған атсалысатын, қоғам дауысы маңызды екенін көргендіктен, біздің қазіргі уақыттағы басты мақсатымыз ол студенттерге тек қана ақпаратты бермей, олардың қызығушылығын ояту болып табылады. Өткені жаңағы Темірлан айтқан ақпаратты қосатын болсақ, бізде Қазақстан ТМД елдері бойынша ең жастар көп мемлекеттердің бірі болып саналады. Сондықтан қазіргі уақытта біздің жастарымыздың дауыс беруі өте маңызды деп есептеймін. Өйткені біздер осы 20 қарашада өтетін сайлауда өзіміздің алдағы 7 жылдық былай айтқанда енді өмірімізге дауыс береміз. Қандай президент болады, ол қандай реформалар жүзеге асырады, оның барлығы біздер үшін маңызды жас болғандықтан. Өйткені тікелей біздің өмірімізге байланысты. Сондықтан жастарға біздер қызығушылық тудыруға басты мақсатымыз осы. Біздер Темірлан айтқандай Жұмановқа бардық, енді факультеттерге аралап колледж студенттеріне түсіндіру жұмыстарын бастап жатырмыз. Сонымен қатар енді біздер Ақтөбеге келгеннен кейін бізді облыстық сайлау комиссиясының төрағасы бар Нұрлыбек Мейірханұлы, сол кісі қабылдап жаңағыдай бірігіп жұмыс жасайық деп өздері жоспар құрып жатыр. Сол жоспар бойынша егер біздер бұйырса енді бүкіл колледж вуздарға барып аралап студенттерге түсіндіріп барлығын қызығушылығын оятып алдағы сайлау науқанына қатысуға белсенді түрде қатысуға шақырамыз. Жалпы енді жастар арасында осы сайлау институтына сенімін арттыру үшін өзіңіз айтып қалдыңыз, қызығушылығын ояту үшін жалпы қандай әдістерді қолданған дұрыс деп ойлайсыз, немесе сіздер қандай да бір әдістерді қолданып жүрген боларсыздар? Жалпы біз оқытқанда енді оқытудың негізгі бір мақсаттың бірі ол каскадный метод дейді. Каскадный метод деген біздер екі адам болып оқып қайтамыз, Ақтөбелігінен кейін төрт адам оқытамыз, ол төрт адам сегіз адам оқытады, сегіз адам 16 адам оқытады деген сияқты каскадный метод бар. Сол метод бойынша жалпы жұмыс істеп жүрміз. Мысалға енді дерлік 100 адам біздің тренингтерге, семинарларға қатысатын болса, ол 100 адамның мысалы 200 танысы бар деген сияқты. Ол өзі қызығатын болса, қасындағы адамдарға қызығушылығын оятады, түсіндіреді, солай адамдардың саны өсе береді. Сол енді жүйе бойынша жұмыс істеп келатырмыз қазіргі уақытта. Жалпы енді сайлау жүйесіне бірнеше өзгерістер енгізілді. Осы өзгерістерге сіздердің көзқарастарыңыз қандай? Жалпы енді қазіргі уақытта елімізде үлкен саяси трансформация болып жатыр, бәріміз белгілі. Енді осы жылы бізде ауыл әкімдерін тікелей халық өзі сайлады. Ол менің ойымша өте дұрыс нәрсе деп есептеймін. Алдағы уақытта бізде келесі жылы 2024 жылдары, 2023-2024 жылдары бізде облыстың 25% аудан әкімдерін тікелей халық өзі сайлайтын болады. Сондықтан менің ойымша бұл халыққа өте бір үлкен бір жағынан үлкен сенім, жауапкершілік беріп тұр. Сонымен қатар белгілі бір құзырет беріп тұр. Өйткені халық өзі сайлайтын болса, тікелей әкімнен өзі сұрай алатындай болады. Сондықтан менің ойымша қазіргі уақытта бізде Қазақстанда үлкен бір саяси жаңашылдықтар болып жатыр. Бұл мәселені айта кететін болсақ, бізде енді президент сайлауы келе жатыр. Президент егер 7 жылға сайланатын болса, ол келесі сайлана алмайды. Яғни бір реттік қана бізде сайлау институты сондай заң қабылданды. Қазіргі уақытта ол ТМД елдерінде тек қана Қазақстанда бар. Сондықтан менің ойымша қазіргі уақытта бізде қоғам арасында үлкен демократизация болып жатыр. Соның көріністері енді осы. Темірлан, сіздің ойыңыз, көзқарасыңыз? Және де мынандай да өзгерістер болып жатыр. Егер облыс аудан әкімдері, ауыл әкімдері өздерінің міндеттерін дұрыс атқара алмаса, оны халық алып тастай алады орнынан. Яғни тікелей барлығы халыққа байланысты. Жаңа әріптесім айтқандай, әкім
оқымаған адамда әкім бола алады қазір. Ол ең бастысы, яғни ауылдың, ауданның проблемасынан хабардар болу керек, яғни оның шешімін таба білу керек. Халықтың таңдауымен әкім болуға болады қазір. Және де тағы да бір өзгеріс, үміткер менің көңілімнен шықпады, немесе мүлдем дауыс бермеймін деген өзгеріске сіздердің көзқарастарыңыз. Бұл да енді қазіргі уақытта былай айтқанда, мен ойымша біздер қашан бізде жаңағыдай жаңа Қазақстан болады деп күтпеуіміз керек. Бізге мемлекет, президент үлкен мүмкіндіктер беріп тұр. Тікелей сайлауға болсын, қатысуға болсын. Сол нәрселерді біздер барынша енді қолдануымыз керек деп есептеймін. Біздер күтпей нақты іс-әрекетке көшетін уақыт келді, іс-әрекет етуіміз керек. Жаңағы нәрсені айта кететін болса, енді ол да дұрыс нәрсе деп есептеймін. Өйткені егер сіз күткен кандидат болмайтын болса, немесе кандидаттар сізге ұнамайтын болса, сіз солай дауыс беруіңізге болады. Және де ол дауыс 50% халық сол нәрсеге дауыс беретін болса, маған ешқандай кандидат мүлдем ұнамайды дейтін болса, онда жаңадан кандидаттар іріктелетін болады. Сондықтан қазір уақытта енді біздің халқымызда енді көптеген стереотиптер, ұнамайтын заттар бар ғой. Барлық нәрсе қазір уақытта мен ойымша шешіліп тұрған сияқты. Ауыл әкімі ұнамай ма, басқасын сайлаңыздар, немесе кері қайтарыңыздар. Облыс әкімінің сайлауы келеатыр алдағы уақытта, президент сайлауы, одан кейін бізде жаңағы мәжіліс пен сенат, парламент депутаттарының сайлауы келеатыр. Сондықтан бізге үлкен мүмкіндік беріп тұр. Біз сол нәрсеге жаңағыдай негатив түрде қарамай, өзіміздің дауысымызды беріп, алдағы өзіміздің өмірімізді шешу керек сияқтымыз. Қазір енді былай айтқанда отыратын уақыт емес. Енді өзіңіз жаңа Қазақстан деп айтып қалдыңыз. Жаңа Қазақстанда сайлау қалай өту керек? Енді жалпы президентіміз де біраз айтып жүр ғой, жаңа Қазақстан ол ең бірінші әділетті Қазақстан. Менің ойымша сайлаудың негізгі бір мақсаттың бірі ол әділетті болу керек біріншіден. Әділетті сайлау, екіншіден халықтың көп бөлігі қатысуы керек ол сайлауға, өйткені кем дегенде 80% адам қатысатын болса, онда адамдар да белгілі бір өзіне жауапкершілікті алады менің ойымша. Егер бір жас сайлауға қатыспайтын болса, ол мен бұл президентке дауыс берген жоқ, маған бәрібір деген сияқты, ол өзінен жауапкершілікті алып тастауы мүмкін. Ал егер бізде барлығы сайлауға қатысып белгілі бір адам таңдайтын болсақ, бізде де сол кісі сияқты жауапкершілік болатын сияқты. Мен бұл кісіні таңдадым, мен бұл жолды жаңағыдай қолдаймын, мен де жұмыс жасауым керек деген сияқты. Сондықтан сайлау әділетті болса, сайлауға біраз адам қатысатын болса, сайлау жаңағыдай легитимді өтетін болса, бізде президентке деген, алдағы уақытта сайланатын президентке деген үлкен үміт болатын сияқты, үлкен қолдау болатын сияқты. Ал президентті халық қолдайтын болса, бұл үлкен бір бастамалардың басы деп есептеймін. Әріптесім, сөзін жалғай кетейін. Қазір жаңа форматта қарастырылып жатыр, бұл әлеуметтік желі арқылы да дауыс беру. Яғни ол өте тиімді, яғни қазір үйден шыға алмайтын жандар да бар белгілі себептермен, соларға қолайлы болу үшін әлеуметтік желі арқылы да дауыс беру форматында қарастырып жатыр. Менің ойымша бұл формат өте ыңғайлы, себебі жастардың қазір басым көпшілігі әлеуметтік желіде отырады, яғни көп ақпараттың көп бөлігін әлеуметтік желі арқылы біледі. Сол себепті де жаңағы статистиканы 48%-дан жоғары көтеруге мүмкіндік болады деп ойлаймын жастардың. Себебі жастарға қазір жауапкершілікті сезіндіру керек. Егер жастарда жауапкершілікті сезіне алса, олар міндетті түрде жақсы жұмыс жасайтын болады. Яғни дауысқа да міндетті түрде жауапкершілікпен қарап дауыс беретін болады. Себебі қазір президентіміз айтқандай, еліміздің болашағы ол жастардың қолында дейді. Яғни болашағы жастар. Бірақ жастар біздің бүгініміз деп қарау керек. Себебі бүгіннен бастап жастарға жауапкершілікті сезіндірсек, болашаққа қадам баса аламыз деп ойлаймын. Түсінікті. Жалпы енді Астанада оқып келдіңіздер, оқып үйреніп келген дүниелерді жастарға үйретіп жатырсыздар. Ал жалпы осы студенттер альянсы, немесе облыстық ресурстық орталығы қандай жұмыстар жүргізіп жатыр осы сайлауға қатысты? Сайлау алды, жалпы қандай да бір жұмыстар атқарылып жатырса, бөлісе кетсеңіздер. Жалпы енді қазір бізде 11 күні бұйырса президенттерді тіркеу аяқталады, кандидаттарды. Сол тіркеу аяқталғаннан кейін енді бізде әртүрлі партиялардан жаңағыдай қоғам белсенділері, сайланған адамдардың барлығы үгіт насихат жұмыстары басталады. Сол кезден бастап енді біздер бұйырса жастарды біздің жаңағыдай халықты ақпараттандыру мақсатында сайлау қай жерде өтеді, өзінің учаскені қай жерден тауып алуға болады деген сияқты ақпараттарды беретін боламыз. Сол бойынша жұмыстар атқарылады. Сонымен қатар енді біздің өзіміздің күнделік жасап жатқан кездесулер, ақпараттық жұмыстар деген сияқты іс-шаралар жасайтын боламыз. Жалпы Қазақстан студенттерінің альянсы бұл студенттік ұйым болып табылады.
бізге әзірге сайлауға байланысты ондай түсіндірме жұмыстар жүргізілген жоқ өзіміздің ұйымның ішінде. Бірақ міндетті түрде алдағы уақытта бұл түсіндірме жұмыстарын жүргізетін боламыз. Себебі қазір басым көпшілігі таңертең оқиды, я болмаса түс қайта оқиды, яғни басым қосу өте қиын қазір студенттердің шыны керек. Және де өзіміздің ұйымның да іс-шаралары бар, және де жоспар бойынша жасалып жатқан, әлі де, бірақ өкінішке орай, әлі де сайлауға байланысты түсіндірме жұмыстар жүргізілген жоқ. Бірақ алдағы уақытта жоспар бар. Иә, әрине, міндетті түрде. Түсінікті. Жалпы енді Азат Темірлан, осы сайлау алдында біздің ақтөбелік жастарға айтарыңыз болса, мархабат. Жалпы енді мен айтарым, қазіргі уақытта кейбір нәрселер мемлекетте ұнамауы мүмкін жастарға. Кейбір нәрселер былай жасау керек деген сияқты уақыттар болады. Маған мысалға ана кісі ұнамайды, мына кандидат ұнамайды деу мүмкін. Бірақ қазіргі уақытта біздер критикпіз. Ұнамаса ұнамай қойсын, бірақ біздер мемлекетшіл адам болу керек сияқтымыз. Мемлекетшіл адам дегеніміз ол біздің мемлекетті қорғайтын, мемлекеттегі саяси процестерге қарайтын, дұрыстап атсалысатын сондай бір патриот азаматтар көп керек сияқты. Өйткені қазір уақытта білесіздер енді әлемде не болып жатқан біздің көрші мемлекеттердің өзін айта кететін болсақ, сондықтан бізде президент бір, еліміз бір, бір болғандықтан біз сол нәрселерді қастерлеп ұстауымыз керек деп есептеймін. Сондықтан алдағы уақытта саяси процесс болсын, басқа процесс болсын, барлығына біздер атсалысып мемлекетіміздің болашағы үшін жұмыс жасауымыз керек деп есептеймін. Менің айтарым, жалпы Ақтөбе өзіміздің өңіріміздің жастарына ең біріншіден бірлікте болуымыз керек. Және де екіншіден жаңа айта кеткендей жауапкершілікті сезіну керек. Жалпы сайлау процесіне байланысты айтатын болсақ, мысалға дауыс беріп жатырған жастарымыз, яғни кандидатты таңдаған кезде оның ойында бір нәрсе болу керек. Яғни оның таңдап жатқан кандидаты оның болашағына әсер ететінін. Яғни оның болашағы өзгеруі мүмкін таңдаған кандидатына байланысты. Сол себепті бұл сайлауға жауапкершілікпен қараған дұрыс деп ойлаймын. Яғни алдағы уақытта да сайлауда емес, басқа да өңіріміздегі жұмыстарда, басқа да іс-шараларда бірлікте болуға шақырамын, себебі жастардың күші бірлікте. Жалпы енді дәл қазір бізді колледж, мектеп қабырғаларында оқитын оқушылар немесе олардың ұстаздары көріп сіздерді шақырғылары келсе, сіздер мысалы қабылдайсыздар ма, әлде тек қана бір жоспар бойынша қазір жұмыс істеп жатырсыздар ма? Жоқ, әрине біздер қабылдаймыз, әртүрлі ұсыныстарға есігіміз айқара ашық. Өйткені бізде де белгілі бір жауапкершілік, белгілі бір миссия бар деп есептеймін. Өздеріміз енді оқып келгендіктен, кейбір адамдар, көп бөлік адам білмейтін нәрсені білгендіктен, носитель информация дейді ғой, біз сондай адамдар болғандықтан біздер бір адам болсын, бес адам болсын, ақпарат беруге, түсіндіруге әрдайым ашықпыз, дайынбыз. Мен өзім студент болғасын, Құдайберген Жұбанов атындағы экономика және құқық факультетінің студентімін. Қазірден бастап өзімнің факультетіме мен түсіндірме жұмыстарын бастап кеттім. Яғни мұғалімдердің, кураторлардың ұсынысымен, яғни өздерінің группаларына және түсіндірме жұмыстарын жүргізуге ұсыныс тастады. Мен оны қуана-қуана алып, яғни қолға алып, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жүрмін. Енді Азат Темірлан, бүгін біздің шақыртуымызда қалып, студияға келгендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Барлық біздің сұрақтарға толыққанды жауап бердіңіздер, жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, бағдарламаны осымен біз аяқтамаймыз, әлі де жалғастырамыз. Рика телеарнасы қосулы болсын. Аздаған жарнамадан кейін студияға қайта оралды. Қармысыздар, құрметті көрермендер, қайырлы таң біздің сүйікті көрермендеріміз. Бүгінгі күндеріңіз жақсы жаңалықтарға толы болсын. Сәттілік тілейміз. Ал жаңа таң бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Енді дәл қазір таңғы уақыт. Экранның ар жағында
тәтті түс көріп, төсекте жатқандар ма, әлде жұмысқа не сабаққа қамданып жатқандар басым ба? Дәл қазір енді осы сұрақ мені қызықтырып отыр, қалай ойлайсыздар? Жалпы енді сабаққа жұмысқа дайындалып жатқандар көп шығар, иә? Енді жұмыссыздар саны азайса деймін. Елестетейікші, жалпы барлығында жұмыс бар делік. Жалақысы жоғары барлығында, жалақы жоғары болғандықтан жұмысқа баруға деген құлшыныс та оянады. Бәрі бақытты, бәрінде барлығы жақсы, бәрі енді бір жұмыс іздеп жүрген жоқ, бақытты бір күй кешуде. Енді қоғам мүлдем басқаша болар еді деп айтар едім. Енді адамдар басқаша болар еді, жұмыстық енді бүгінгі күні үлкен проблемаға айналып отыр. Үйде тек декреттегі елдер, немесе зейнеткерлер демалып отырса екен деген бір арман бар. Сондай болса шіркін барлығында барлығы жақсы болар еді, иә. Енді бірақ барлығы өзіміздің қолымызда деп айтқым келеді, жалқаулыққа жоқ деп жұмысқа орналасуға да жақсы табыс табуға да болады. Кейде енді жұмыс жоқ, жұмыс таба алмай жүрмін деп өз-өзімізге сылтауратып жүре береміз, бірақ шынымен де барлығы өзіміздің қолымызда. Үлкен табыс тапқым келеді, немесе мен жұмысқа орналасамын, жұмыста өзімді жақсы қырымнан көрсетіп жақсы нәтижеге қол жеткіземін деген алдарыңызға мақсат қойсаңыз, міндетті түрде жүзеге асады. Сондықтан да мақсат қойып, сол мақсатқа жету жолында аянбай еңбек етіңіздер. 2019 жылы Dave Beast басылымы интернет желісі мен теледидар алдында көп уақыт өткізетін ең жалқау мемлекеттер тізімінің рейтингісін жасаған екен. Әлемнің ең жалқау елдер тізімінің көшін ақыш бастап тұрған екен. Мұнда тұрғындар гамбургер, фри, макдональдс, тауық қанаттары, хот-дог сынды фастфуд тағамдарын өте жоғалы мөлшерде тұтынады. Сонымен қатар ақыш тұрғындары стадионға қарағанда теледидар мен компьютер алдында өте көп уақыт өткізеді екен. Ал екінші орында бұл Канада тұрғындары. Канада тұрғындарының қысқы спорт түріне деген қызығушылығы ақышқа қарағанда басымырақ. Дегенмен қолайсыз ауа райы туындаған жағдайда, мысалы қар жауған сәтте оларға үйде теледидар мен компьютер алдында отырғаннан басқа амал жоқ. Канада тұрғындары Com100 статистикасына сәйкес интернет желісін пайдаланудан рекорд орнатқан. Олар 43 сағатты, немесе күніне 1,5 сағат уақытын интернет желісіне жұмсайды екен. Ал 3-4 орында кімдер екен білейік? Мұнда Бельгия мен Түркия екен, ал 5 орында Ұлыбритания. Айта кететін жайт, бізде шалқаулар мемлекеттер қатарындамыз өкінішке орай. Енді адам жанын аздыратын, адамдық затын тоздыратын кесапатты кеселдің бірі бұл әрине еріншектік пен жалқаулық. Халқымыз жалқаулық жаман ауру дейді. Абай атамыз сөзінің қара сөзінде күллі адам баласын қорқылатын үш нәрсе бар. Содан қашпақ керек. Әуелі надандық, екіншісі еріншектік, үшіншісі залымдық деп айтқан екен. Еріншектік күллі дүниедегі өнердің дұшпаны. Талымпыздық, жігерсіздік, ұятсыздық, кедейлік бәрі осыдан шығады деп, еріншектіктің адамды қор қылатындығын, игілік пен табысқа жеткізетін өнер атаулының дұшпаны екендігін баса айтқан болатын. Расымен де енді еріншектік бұл адамға зияннан басқа нәрсе әкелмейтін, абырой әпермейтін енді жаман қасиет деп айтуға болады, иә. Диқаншы жанын нанын жейді, еріншек арын жейді демекші. Жалқаулық жүректің тынышын, тәннің тынысын бұзатын дерт деп айтуға келеді. Адамның жаратылысы демалуға, ұйықтап тынуға мұқтаж, бірақ белгілі мөлшерде ғана. Егер сол қажеттіліктер белгілі мөлшерден асса, еріншектік пен жалқаулық дертіне алып келуі әбден мүмкін. Түске дейін ұйықтап, кешке дейін есінейтін дәрежедегі еріну құлшылықтан жерінуге, шайтанға жегілуге жеткізеді екен. Енді мейлі тағдыр сынасын, шалындырсын, бақытсызбын демегін бағым құрсын. Реттелер бәрі де шүкіршілік әр ақ таңға ынтық қып сағындырсын. Бүгін барымыз, ал ертең кім бар кім жоқ. Ең бақытты сәттерде болар ғайып. Мына 5 күн пәнейдің бар қызығын бастан өтпей тұрғанда бағалайық. Расымен де әрбір күнді, әрбір минутты, әрбір секундты бағалай білейік. Ертең расымен де кім бар, кім жоқ.
оны біз білмейміз. Сондықтан да жанымыздағы жақындарымызға, ата-анамызға, достарымызға алғыс айтудан жалықпайық. Жұмыстан немесе белгілі бір шаруаларыңыздан ертерек босай қалсаңыздар, ата-анаңызға қоңырау шалып, достарыңызбен кездесіп, немесе жақындарыңызға көмек болса, көмек керек болса, міндетті түрде қол ұшын беруден аянбаңыздар. Ал дәл қазір бүгін бізді не күтіп тұр? Жұлдыз жорамал айдарына кезек берейік. Қазан айында сізді қандай жаңалықтар күтіп тұр, қай бағытта жылжып, қандай жоспарлар құрғаныңыз дұрыс, неден сақтанып, нені баста назарда ұстанған жөн, астролог мамандардың болжамына назар аударыңыздар. Тоқты. Қазан тоқтылар үшін жағымды да жағымсыз оқиғаларға толы болады. Күш-жігерді айдың басында жұмылдыруға тура келеді, бірақ қазанның бірінші 10 күндігінің соңына қарай сіз өз күшіңізге сенімді боласыз, және серіктестікте кейбір мәселелерді шеше аласыз. Өткір бұрыштардан аулақ болыңыз, әсіресе қарсыластармен қарым-қатынаста. Қажет емес жағымсыз эмоциялар мен атмосфераны бұзбаңыз. Есіңізде болсын, алтын орта қазір бәрінен де маңызды. Қазан айында торпақтар үшін бәрі жақсы болады. Отбасы мен жұмысты біріктіре алмау салдарынан қиындықтар туындауы мүмкін. Мамандықты таңдаңыз, өзіңізге сенуге тырысқанда бірте-бірте үйдегі жағдай қалыпқа келеді. Ай романтикалық танысу, саяхат, оқу үшін қолайлы. Қаржылық жағдайды жақсарту туралы күтпеген идеялар болуы мүмкін. Егіздер. Егіздер қазан айында адамдармен қарқынды қарым-қатынаста және ақпарат жиынтығымен айналысады. Бұлай жұмыс үшін де қолайлы. Жеке өмірде айдың бірінші жартысында бәрі жақсы болады. Келесі күндері серіктеспен өзара түсіністік төмендеуі мүмкін. Сізге шыдамдылық пен нәзіктік қажет болады. Шаян. 2021 жылдың қазанында шаян белгісінің өкілдері аздап демалуға мүмкіндік алады. Бұл уақытты серіктесіңізбен қарым-қатынасыңызды жақсарту немесе кәсіби жоспарлар жасау үшін пайдалануға тырысыңыз. Қажетті сәттілік пен әмбебаптану жақын арада келеді. Бұл айда сіздің энергия деңгейіңіз онша жоғары болмайды. Созылмалы шаршау жағдайына түспеу үшін көбірек демалуға деген ұмтылыс пайда болады. Театр қойылымдарына, көркем көрмелерге қатысыңыз, достарыңызбен араласыңыз, таза ауамен жиі демалыңыз және жаттығулар жасаңыз. Арыстан. Қазан айында арыстандар кенеттен шет тілін үйренуге немесе басқа білім алуға ұмтылуы мүмкін. Оқыңыз. Бұл сіз үшін жаңа перспективаларды ашатын зерттеу. Енді мінезіңізді кішірейтіңіз, жұмыста да үйде де мейірімді болыңыз. Сіздің энергияңыз сыртқа ұмтылады және айналаңыздың бәрін өртеуге дайын. Оны ұстаңыз және ай өте сәтті аяқталады. Бекеш. Қазан айында бекештің достары мен таныстары көбірек назар аударуды талап етеді. Дегенмен мағынасы әңгімелерге көп уақыт жұмсамау керек. Әдепті, бірақ сенімді түрде достардың бұзық балалары, қызғаншақ жұбайлары мен әділетсіз бастықтары туралы ұзақ әңгімелерінен аулақ болыңыз. Пессимистік көңіл-күйге жол бермеңіз. Таразы. Бұл ай мансаптық өсу үшін қолайлы. Өзіңіздің таланттарыңыз бен амбицияларыңызды көрсетуден тартынбаңыз. Енді сәттілікке жетіп өзіңізді жаңа кәсіпте сынап көрудің уақыты келді. Жеке өмір сізді жалықтырмайды, бірақ серіктеспен байсалды қақтығыс туындауы мүмкін. Бәрін өз бетіңізше шешуге тырысыңыз. Сарышаян. Қазан барлық жағынан сарышаяндар үшін шиеленісті болады. Бұл белгінің импульсивті өкілдері үшін жаман емес. Бұл кезең жұмыс процесіне толық қатысуды талап етеді. Бірақ бұған басыңызды қатырмай, жаңа адамыңызға уақытта бола тырысыңыз. Билікке өз талап тілегіңізді білдіруге қолайлы сәт. Олар сізді тыңдайды, қорытынды жасайды. Ақыр соңында бәрі тыныштықпен аяқталады, үйде де жұмыста да. Мерген. Қазан айында мергендер өз мансабында сәттілікке жетеді, жоғарылайды. Ақша өзі сізді іздей бастайды. Маңызды өзгерістер бет алыңыз. Қазан тағдырлы шешім қабылдауға ең қолайлы уақыт. Енді жұлдыздар сізді қолдайды, тәуекелге барады және жеңіске көмектеседі. Бірақ сүйікті адаммен қарым-қатынас оңайға соқпайды. Оған сіздің назарыңыз жетіспейді. Тауешке. Қазан айында тәуешкілерге қажет нәрсе бұл тұжырымдамаға не қоссаңыз да команданы нығайту. Жаңа қызметкерлерді жалдаңыз немесе туыстарыңызбен байланыс орнатыңыз. Бәрі жақсы болады. Сізге сәйкес келмейтін нәрсені өзгертіңіз. Шешім қабылдаған кезде ақылға қонымды көзқарасты қолданыңыз. Кішкене күш және сіз жоғары деңгейге жете аласыз. Бұл пайда келісім жаңа лауазым неке туралы ұсыныс болуы мүмкін, немесе бәрі бірден болады. Суықиғыш. Қазан айында суықиғыштар үшін қосымша білім туралы ойланатын уақыт жетті. Есіңізде болсын, сіздің белгіңіздегі бар жандар кез келген жаста үйренуге қабілетті. Қазан айында сіз кескінмен тәжірибе жасай аласыз, жұмыс орнын өзгерте аласыз, көп қозғалыста бола аласыз. Бір сөзбен айтқанда барлық түбегейлі өзгерістер жасыл болып жанып тұрады. Балықтар. Қазан балықтар үшін ерекше катаклизмдерсіз өтуге уәде береді, бірақ ол ешкімге демалуға мүмкіндік бермейді. Сізге маневр жасау, шешім қабылдау және таңдау жасау қажет болады. Көптеген адамдар ерекше жағдайларға тап болады, бірақ жұлдыздар оларды өз пайдасына бұруға болатынын айтады. Сізді құмарлық пен амбиция бұзуы мүмкін, бірақ сіз оны басқаларға көрсетуге бейім емессіз. Серіктеспен қарым-қатынаста бәрі ойдағыдай бола бермейді, дегенмен танысу сәтті болуы мүмкін. Егер сіз жұмысты өзгерткіңіз келсе, оны айдың бірінші жартысында жасаған дұрыс.
Міне жылды жорамал айдарынан кейін студияға қайта оралдық. Енді қазіргі заманғы компанияларды есепшісіз елестету мүмкін емес, е? Ал бас есепші жұмыстан шықса, оның орнына лайықты маман табу үшін уақыт керек. Ай сайын жүздеген кәсіпорын басшылары осы мәселеге тап болады екен. Егер де сіз де осы мәселеге тап бола қалсаңыз, онда сізге профсервис мамандарына жүгіну қажет. Профсервис Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында қызмет көрсетеді. Олар сіздің салаңыздағы маманданған кәсіби мамандар командасын ұсынады. Сондықтан да профсервис компаниясына хабарласыңыздар, олар сізге толыққанды ақпарат беретін болады. Енді Анвар сауда желісін барлықтарыңыз білесіздер. Қала тұрғындары үйге азық-түлік керек болса, немесе үйге қажетті нәрселердің барлығын Анвар сауда желісінен таба алатынын біледі. Айта кетейік, Анвар Ритейл Инстаграм парақшасына тіркеліп қойыңыздар. Өйткені, ол парақшада күнделікті қандай тауарларды акциямен, жеңілдікпен алуға болатындығы туралы посттар жарияланып тұрады. Сонымен қатар олар жиі, өздеріңіз білесіздер, түрлі ұтыс ойындарын өткізіп тұрады. Мүмкін сіз келесі ұтыс ойынының жеңімпазы атанарсыздар, сондықтан да ұтыс ойыны өтіп жатқанын ести біле қалсаңыздар, міндетті түрде қатысыңыздар. Дәл қазір мен Анвар Ритейл Инстаграм парақшасына кіріп отырмын. Қарайық, мысалы, Иртыш қаймағына 30% дәл қазір жеңілдік. Оның алдында, оның бағасы 572 теңге болса, қазір бұл қаймақты 400 теңгеге ала аласыздар. Яғни 172 теңгеңізді үнемдейсіз. Және де тағы да қандай акциялар болып жатыр екен. Мысалы, алма 385 теңгеден сатылып жатыр, сонымен қатар түрлі акциялар өтіп жатыр. Сондықтан да дәл қазір менмен бірге Анвар Ритейл Инстаграм парақшасына кіріп, барлығын қарап шығыңыздар. Сондықтан да мне қандай зат алуға болатындығына көз жеткізе аласыздар. Ал дәл қазір біз әсем әнге кезек берейік, содан кейін жалғастырамыз. Жанарым жалындаған жаның баладай, жүремін о бағалай. Ақылды сөздеріңе күңілім жобанады, ұза ұлсын мен сұйлағым. Тасырғағынан, бақытты сезім ұғам. Тағдырда адам саған дауыз келіп тұрам. Өзіңді өмір сұзыла Шадырап жайнаған жаны шар сұлға Түңдауым келіп түрін жауыз Сені түрін жауыз, сені түрін жауыз Тәт-тәт-тәуіз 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 Тұрсам сен, күн батырсам сен Жан жүрігім шамыр Ай уақыт болсын, қайталап жүрсе Уақытымыз ұмырат Тасырғаннан, тасырғаннан Бақытты сезім тұғам Тағдырда тамсанған тауыз келіп тұрам Тағдырда тамсанған тауыз келіп тұрам Ол ұзам мен өзіңді
Құрметті көрермендер, өкінішке орай бір сағат уақыт зымырап өтіп шықты. Сіздерге эфир барысында сүбелі сұхбатты, қызықты, тың пайдалы ақпараттарды өздеріңізге ұсындық. Ал енді сіздермен қоштасатын сәт келді. Айта өтейік, жаңатан бағдарламасы сейсенбі және де бейсенбі күндері өздеріңізге қызмет көрсетеді. Ал мен сіздермен қоштасамын, амандықта жүздескенше.